Tele körmendер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Студиямызға келіп жеткен кезекті қонақтарымыз да бар. Бүгін бізде қонақта Ернар Нұрсейітов, бокс спортының жаттықтырушысы және сонымен қатар Жалғас Болат пен Санжар мәдениет халықаралық турнир жеңімпаздары және Шығыс Қазақстан облысы чемпионатының жеңімпаздары. Студиямызға қош келдіңіздер. Қош келдік. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте керемет. Енді өздеріңіз жайлы қысқаша айта кетсеңіздер, таныстырып. Есім Болат Жалғас Болат. Боксқа 4 жыл қатысып жүрмін. 9 жасымнан. Қазіргі жетістіктерім кандидат мастер спорт атағына ие болдым. Және көп-көп республиканский халықаралық турнирларды және облыстық турнирларды көріп шықтым. Сіз айта кетсеңіз. Менің атым Мәдениет Санжар. Мен спорт шебері үміткерін есіме алдым. Халықаралық турнирінен жеңімпаз болдым, республикалық та, облыстық та жеңімпаз болдым. Соңғы қатысқан жарыстарыңыз қандай? Соңғы қатысқан жарыстарымыз сол Степногорск қаласында өткен халықаралық турнирде. Сол жерде 2 алтын, 2 қола, 3 күміс алдық. Сол жарыс жөнінде ашып айтып берсеңіздер, қанша қатысушы қатысты? Ол жерде 200-ден жоғары қатысушы қатысты. Өзбекстан, таяу елдерден келді. Өте тартысты жекпе-жектер болды. Сол жерде мен екі оқушым осы Болат Жалғас, Мәдениет Санжар екеуі де жеңімпаз болды. Үмітімді ақтады. Бұлар да әлі қалай айтсам, бокс кіші жасөспірімнен басталады да, одан кейін жасөспірімдер, одан кейін кете береді. Бұлардың енді официальный былай жарыстары осы енді басталды. Бұйырса бұларда үміт, біз енді өзімді как бапкер ретінде бұларға үмітім зор. Зор үміт тартып отырсыз. Зор үміт күдім, иә. Қалай болды жалпы? Қаншалықты қиын болды? Менің ойымша ең қиын өмірімдегі жарыс ол Степногорск халқалар жарыс. Сол жарыста мен өз финалда ақтық кездесуде Өзбекстан ұлтымен шықты. Дайындық қалай болды осы жарысқа? Дайындық өте жақсы болды. Қанша уақыт дайындалды? Сол жарысқа мен қалай айтсам, мен спорт шеберлік үміткерімін, мен сол 3-4 жыл дайындалып жүрген. Сіз айтып кетсеңіз, қанша уақыт дайындалдыңыз? Мен сол жарысқа 4 жыл дайындалдым. Тренировкада бәрін күшін салып, сол жарыста бәріміз күшін салып жеңіске жеттік. Енді қазіргі таңда бізде Қазақстандағы жалпы бокстың даму деңгейі қандай? Өте керемет. Бізде бокс Қазақстанда нөмір бірінші спорт деп айтсақ артық кетпейміз. Олимпиадада әрқашан алтынмен бокс өз дәрежесін ұстауда. Бізде қазір чемпионат Азия болып жатыр 19-22 жылдары. Міне еще этот немеде Ташкентте Өзбекстанда болады чемпионат мира. Сол жерде балалар жақсы көрсетеді деп ойлаймын. Бізде бокс өте жоғары дәрежеде. Енді өз басым осы Өскемен қаласының аға бапкерімін. Өскеменде осы Шығыс Қазақстанда бокс міне қазір ақырындап қадам басуда. Өйткені біз өзіңіз білесіз, облысқа бөліндік. Енді жаңадан айтқан кезде ақ қағаздан бастаймыз. Алла қаласа 2-3 жылдың ішінде нәтиже береміз деген ойдамыз. Боксшыларымыз, бапкерлеріміз тынымай еңбек жасап жатыр. Алла қаласа сол нәтижесін береміз деп ойлаймыз. Жастар тарапынан қызығушылық қандай? Қызығушылық өте жақсы. Бізде күніне 2-3 бала боксқа жазылуға келеді десем өтірік айтпайын. Қанша бала бар жалпы саны? Әркімде, әр тренерде әрқалай. Енді өз басымда 2 топ, бір топта 15 баладан 30 бала. Бір тренерде. Солай барлық тренерлерде топтарға сыймай жатқан кездер болған. Жас ерекшелігіне қарай бөлінеді ме? Иә, жас ерекшелігіне бөлінеді. Бізде кіші жасөспірім, одан кейін жасөспірім, одан кейін жастар, одан кейін ересектер болып бөлінеді. Енді алға қандай жоспарлар бар? Алға жоспарымыз, міне біз Алла қаласа, міне біз кіші жасөспірім арасында чемпионатымызды өткіздік. Енді
Қазақстан біріншілігіне, аймақтық біріншілігіне дайындық болады. Ол Атбасар, Ақмола облысында, Атбасар қаласында болады. Соған қазір Риддер қаласында жаттығу жиындары болады. Алла қаласа, содан да дайындықтан дайындалып, сол 20-25 февральда Алла қаласа Атбасар қаласында Қазақстан біріншілігі болады. Соған үмітіміз бар. Екі Болат Жалғасов пен Мәдениет Санжарға да үмітіміз бар. Тағы да балалар бар, жақсы-жақсы. Неше бала? Шығыс Қазақстанда. Негізі 15 салмақта. 15 салмағымызда бізде Алла қаласа балалар бар, 15 салмақта да бұйырса. Енді алдына алмайық, енді бұйырғаны болады барған кезде. Енді чемпион алып келеміз деген ойдамыз. Батыс өңірге атпасын бірасыз да. Иә, батыс өңірге атпасын. Сол. Одан басқа тағы да бар ма оқушыларымыз осындай? Иә, оқушыларым бар. Оқушыларым бар, жақсы-жақсы оқушылар бар. Тек қана менде емес, басқа бапкерлерде де бар шығыста. Осы жаста, кіші жасөспірімде, жасөспірімдерде, жастарда бар. Соны Алла қаласа қазір жұмыс істеп, үлкен нәтиже көрсетеміз деген ойдамыз. Сіздердің осы бокс спортын таңдауларыңызға не себеп болды? Неге басқа спорт түреміз? Мен кішкентай кезімнен боксқа үйреніп келе жатқан. Себебі мен бастапқы арманым ол әлем чемпионы болған. И сол Алла қаласа мен өз мақсатыма жетіп әлем чемпионы болайын. Мен кішкентай жасына қатысқанына ол әкем маған берді. Мен әкеме сөз бергем, олимпийский чемпион болам деп. Отбасыларыңызда бар ма осындай спортпен айналысатын сіздерден басқа? Ағаларыңыз, әкелеріңіз? Сіз жалғызсыз, иә? Жақсы, тамаша. Енді жалпы осы боксқа келем деуші жастарға өзіңіздің кеңесіңізді айтып кетсеңіз. Енді біріншіден кіші жасөспірімдер қазір бос уақыт болмау керек оларда. Спорт деген қазір өте керемет қой, спорт деген спортпен айналысу керек балалар. Қазір көп байқайсыздар телефонға немеге істейді. Негізі ер жігітке өз-өзін қорғай алатын, жақындарын қорғай алатын спорт осы, спорттың түрі бокс қой. Иә. Өз ойым ер жігіт спорт бокс саласынан өту керек деп ойлаймын. Енді чемпион болмаса да бір өзін қорғай алатын. Бізде негізі бокста бәрі ойлайды, төбелеседі деп естиді. Жоқ, бізде бокста біріншіден өз-өзін қорғай алады, екіншіден тәртіпке, немеге, тазалыққа, сонда немеге бөлеміз. Біз ең бірінші бізде айтамыз, сендер чемпион болмайсыңдар. Біріншіден тәртіп болмаса, екіншіден тазалық болмаса, соның бәрін үйрететін солар болмаса, чемпион болмайсыңдар дейміз. Біз айтамыз, біздің бапкерлердің ең бірінші мақсатымыз балалардың чемпион шығару емес, адам шығару. Елге, әке-шешесіне көмектесетін, елге көмектесетін, қоғамға пайда істейтін азамат тұлға ретінде сондай біздің ең бірінші. Одан мыңнан біреу дейді ғой, мыңнан біреу чемпион болады дейді ғой, Алла қаласа осылай. Мыңнан біреу чемпион болады, а қалғандарын адам қоғамға пайда істейтін, қазақ еліне пайда істейтін, ата-анасына пайда істейтін, дені сау, әке-шешесін, жақындарын қорғай алатын балаларды тәрбиеге біз тырысып жүрміз. Сол еңбегіміз сол. Енді жалпы көпшілік ата-аналар қорқып жатады, иә, өздерінің балаларын беруге сан түрлі жарақат алып қалуы мүмкін деп жатады. Мысалы үшін бокс бір қауіпті спорт түрлерінің біріне жатқызып жатады. Осы үшін не айтасыз? Бокс енді бізде боксты мен өз басым 18 жасқа дейін қауіпті спорт деп айта алмаймын. Өйткені бізде бокста киілетін басқа спорттағыдай қорғанатын қорған шлем, перчатка бәрі қорғанады. Өз басым жігіт, біз өз бала кезден ауылдан өскен таяқ жеп өскен жігіттеріміз ғой. Бұлар да мен айтамын, таяқ жеп өскен балалар жаман болмайды. Өмірдің қиыншылығын төтеп береді. Қазір сол балалардың немесе әлсіздігі сол ғой. Қатты таяқ жеп қалса, қатты ауырмашылық болса, өзін өзін қол жасу, сүйіт сондайларға кетіп қалады ғой. А бұндай балалар өте төзімді болады біріншіден. Екіншіден енді дені сау. Бағы жанып атса чемпион болады, өз өмірі. Енді қазір бір чемпион болса, өзінің өмірін қамдамасыз еткенмен бірдей болады ғой. Боксын басқа спорт түрлерінен ерекшелігі неде? Негізгі басымдықтары? Ерекшелігі жаңа айтып өткендей сол жігерлікке, жауапкершілікке, тәртіпке бағынатын болады. Өзі ата-анасын сыйлайтын болады. Соны айтқанда жаңа қоғамға пайдасы болады.
Және бокс олимпиада өзіңіз айтқандай, ана олимпиадада бірінші нөмір дейміз ғой қазір. Боксты бізде Қазақстанда тұрақты бір алтын олимпиадада әкеп жатады. Ол бізде тұрақты спорт. Боксты қазір әлем додаларында қазір айып немесе бектіп атыр, қомақты ақшалар береді. Жақсы, өзін өзі қамтамасыз етіп алады бокспен. Болашағы бар. Бокста. Если бала жұмыс істесе, болашағы бар спорт. Өз басым сөйтіп ойлаймын. Жоқ дегенде өзі адам болып, тәртіпті, тәрбиелі адам болып өседі. Чемпион болмаса да. Жақсы, сіздерге үлкен рахмет. Бүгін біздің студиямызға қонақ болып келгендеріңізге. Сіздерге рахмет. Енді жалпы әрбір спортшының мақсаты ол әлем чемпионы атану ғой. Сіздерге соны тілейміз. Енді оқушыларымыз әлем чемпионы атансын. Алдағы сайыстарда тағы да жеңіске жетіп, тағы да шақырайық студиямызға қонаққа. Енді бізге берілген уақыт шектеулі, өкінішке орай. Қымбатты телекөрермендер, бүгін бізде қонақта болған Ернар Нұрсейітов, бокстан жаттықтырушы, және сонымен қатар Жалғас Болат пен Санжар Мәдениет халықаралық турнир жеңімпазы, және де Шығыс Қазақстан облысы чемпионатының жеңімпаздары. Ал қазір кезекті әсем әуенге кезек берсек.